Қайырлы күн оқушылар, бүгін біз сіздермен синтаксис тақырыбын өтетін боламыз. Синтаксис дегеніміз не, оның негізгі зерттейтін объектілері қандай, мінекей осы тақырыптар қарастырылады. Сонымен ең бірінші қазақ тіл білімі негізі 4 саласы бар екен, естеріңізге тағы бір салғым келеді. Ол фонетика, тілдегі дыбыстарды зерттейді, лексика, тіл байлығын, қазақ тілінің жалпы барлық сөздері осы лексикаға жатады, және морфология, бұл көбіне сөз таптарын зерттейді, кез келген сөздің құрылымы осы морфологияда қарастырылады, және соңғысы синтаксис, сарымен белгіленген синтаксис, бұл сөйлем мүшелерін, сонымен қатар, яғни сөздердің сөйлемдегі қызметін зерттейді. Ал осы синтаксис пен морфология екеуі қосылып грамматика деген үлкен тіл білімінің жаңа бір саласын құрайды. Екеуі бірге грамматика деп аталады. Сонымен жалғастырамыз. Синтаксис дегеніміз сөз тіркесі, сөйлем туралы ғылым. Сөйлеу дағдысы бойынша сөздер өзара белгілі бір жүйемен тіркеседі. Сол тіркестердің де, сөйлемдердің де өз жүйелері, өз заңдары болады. Яғни біз жоғарыда айтқандай сөз тіркесі және сөйлем осы синтаксистің ішінде қарастырылады екен. Енді синтаксистің зерттеу объектілері, яғни қандай заттарды, яғни қандай құбылыстарды зерттейді. Синтаксис сөйлеудің қалыптасу ережелерін зерттейді. Қазақ тілінің синтаксисі грамматикалық ілім ретінде екі салада зерттеліп келеді. Біріншісі сөз тіркесінің синтаксисі, сөз тіркесін зерттейді. Екіншісі сөйлемнің синтаксисі, яғни жай сөйлем синтаксисі және құрмалас сөйлем синтаксисі болып бөлінеді екен. Былайша айтқанда синтаксис сөз тіркестерін, жай сөйлемдерді және құрмалас сөйлемдерді зерттейді екен. Қысқаша әрбіреуіне тоқталсақ, сөз тіркесі екі мағыналы сөздің бір-бірімен мағыналық байланысы, яғни екі немесе одан да көп сөздердің бір-бірімен байланысып тұруы. Жай пікірді айтуға жай сөйлем қызмет етеді, күрделі, яғни пікірді айтуға құрмалас сөйлем қызмет етеді. Мазмұны бұдан күрделі лебізді айтуға мәтін қызмет етеді екен. Яғни өзіміз білеміз, бірінші сөз тіркесі болады, бұдан кейін біз жай сөйлем құрай аламыз. Жай сөйлемдердің бірнеше жай сөйлем арқылы біз құрмалас сөйлем құрай аламыз, және жай сөйлем және құрмалас сөйлемдердің қосындысы арқылы біз мәтін құрай аламыз екен. Енді синтаксистік талдау деген категория бар. Бұл дегеніміз сөйлемдерді түрлеріне, сөз тіркестеріне, сөйлем мүшелеріне қарай талдау. Жалпы синтаксистік талдау көбіне осы сөйлем мүшелеріне негізгі көңіл бөлінеді. Сөйлемде қандай мүшелері бар, олар қандай қызмет атқарады, осының барлығы синтаксистік талдауда зерттеледі. Синтаксистік талдау дегеніміз балалар астынан сызып талдау. Естеріңізге сақтаңыздар. Енді мысал келтірсек синтаксис талдауға. Мысалы, ертең балалар Максим Горький атындағы орыс драма театрына барады. Ең бірінші біз баяндаушты соңғысынан қарап баяндаушы табамыз. Барады, не істейді, кім барады, балалар, не істейді, барады. Бұл баяндауыш етістіктен жасалған. Кім барады, балалар, бұлар бастауыш балалар дегеніміз зат есімнен жасалған, оның ішінде көптік жалғау жалғанып тұр. Сонымен бастаушты тапқаннан кейін баяндаушының алдындағы сөзге келіп талдаймыз. Қайда барады? Театрға, театрына. Пысықтауыш, содан кейін қандай театрға? Максим Горький атындағы орыс драма театры. Бұның барлығы күрделі анықтауыш. Содан кейін қалғаны ертең қашан, бұл үстеуден жасалған пысықтауыш екен. Жалпы бұл жай сөйлем, хабарлы сөйлем, жақты сөйлем, жайылма сөйлем және толымсыз сөйлем. Бұларды ажырата алмасаңыздар, балалар комментарий жазыңыздар, мен сендерге түсіндіремін неліктен бұндай сөйлем болып тұрғаны жөнінде. Екінші сөйлемді мінекей өздеріңіз тағы қараңыздар. Бұл құрмалас сөйлем. Мұғалім сыныпқа кірді, бірақ оқушылар тұрмады. Баяндауыш кім? Оқушылар, бастауыш. Содан кейін екінші жай сөйлемдегі кірді, баяндауыш, кім кірді? Мұғалім кірді, бастауыш, және сыныпқа қайда? Бұл пысықтауыш. Балалар барлығы түсінікті деген ойда мына жерде сөйлемді мүшелеріне, сөйлем мүшелеріне қарай талдау, қайсы қалай сызылатындығын, қазір қалай анықталатындығын тұрлаулы және тұрлаусыз мүшелер мен сіздерге кейінірек түсіндіретін боламын. Енді сөйлем мүшелері сөздердің мағыналық тұрғыдан өзара тіркесуі нәтижесінде синтаксисті қызметте жұмсалатын сөйлемнің дербес бөлшектері. Олар үлкен екі топқа бөлінеді: тұрлаулы мүшелер және тұрлаусыз мүшелер. Тұрлаулы мүшелерге бастауыш пен баяндауыш жатады екен, тұрлаусыз мүшелерге анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш. Осы үшеуін ажырата білулеріңіз керек. Балалар, пысықтауыштар көбіне үстеуден жасалады. Қайда, қалай деген сияқты сұрақтарға жауап береді. Қашан? Анықтауыш көбіне сын есімнен жасалады. Қандай, қай? Толықтауыш
баяндауыш бұл енді барлық септік жалғаулары, осы септік жалғауларында тұрған сөздер толықтауыш болып есептеледі. Бастауыш бұл сөйлемдегі негізгі қызмет атқаратын тұрлаулы мүше, кім, не деген сұраққа жауап береді. Іс-әрекеттің иесі. Баяндауыш бұл іс-әрекеттің яғни орындалуы, етістік. Сонымен мінекей сөйлем мүшелері деген осындай кесте бар. Сіздерге бастауыш дегенімізде, баяндауыш дегенімізде мына жерде көкпен жазылып көрініп тұр. Және сызыл қалай белгіленеді сөйлемде, сөйлемнің астынан қалай сызылады. Бастауыш бір сызықшамен, баяндауыш үлкен екі сызықпен сызылады екен. Бұны енді түсінесіздер, білесіздер деген ойдамын. Мысалы, Астана Қазақстан Республикасының елордасы дегенде не Астана бұл бастауыш қызметін атқарып тұр, ал елордасы бұл жерде баяндауыш. Мен дүкенге барамын дегенде, барамын соңғы сөз бұл баяндауыш. Не істеймін деген сұраққа жауап беріп, жаңа баяндауыш қызметін атқарып тұр. Мен бұл жерде бастауыш, есімдік, жүктеу есімдігінен жасалған бастауыш екен. Сұрақтарыңыз болса, түсінбеген тұстарыңыз болса, міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар, мен жауап беріп түсіндіруге тырысамын. Ары қарай анықтауыш мінекей мынадай ирек сызықтармен сөйлемнің ішінде көрсетіледі, осылай белгіленеді, сөздің астынан сызылады. Мысалы, кең далада балалар ойнады. Қандай далада? Кең бұл анықтауыш қызметін атқарып тұр. Мына жерде мысалдары бар және сипаттамасы бар. Өздеріңіз оқып шығасыздар, балалар, анықтауыш дегеніміз не екендігін. Анықтауыш көбіне көп зат есімнен болған сөздің алдында тұрады. Сондықтан бұл анықтап тұрады, сондықтан бұны анықтауыш деп атайды. Келесі толықтауыш сөйлемде мынадай сызық болып жаңа сөздің астынан белгіленеді, сызылады. Мен өз отанымды жақсы көремін. Бұл жерде талдайтын болсақ, не істеймін, жақсы көремін деп ала алмайсыздар. Бұл жақсы көру, махаббат, сезім жөнінде айтылып тұр. Сондықтан жақсы көремін. Баяндауыш, кім жақсы көреді? Мен. Бастауыш, нені жақсы көремін? Отанымды. Немді немесе отанымды толықтауыш. Кімнің? Өзімнің. Бұл жерде өз анықтауыш болып тұр. Бірақ бастысы толықтауыш табуымыз керек. Отанымды бұл толықтауыш астын сызық етіп сызасыздар. Мінекей толықтауыш дегеніміз не, оның қандай сұрақтар бар, барлығы мына жерде жазылған. Сондықтан мұқият оқып шығыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, міндетті түрде комментарий қалдырыңыздар. Түсінбесеңіздер түсіндіруге тырысамын. Пысықтауыш сызық нүкте болып белгіленеді сөйлемде, сөздің астына осылай сызылады. Ертең ол театрға барады. Не істейді? Барады, ол барады, баяндауыш, ол бастауыш. Неге барады? Қайда барады? Мына жерде неге емес, қайда барады? Театрға барады. Пысықтауыш театрға, және ертең қашан? Бұл да пысықтауыш. Сонымен мына сөйлемде екі пысықтауыш бар екен. Енді сұрақтарымен анықтамасын мына жерден қарап шықсаңыздар болады. Пысықтауыш көбіне етістіктің алдында тұрады, пысықтап тұрады. Сондықтан бұл пысықтауыш деп аталады. Енді жаңа түсінбеген тұстарыңыз болса, міндетті түрде комментарийда сұрасаңыздар болады. Осымен балалар, синтаксистік талдау, сөйлем мүшелері деген тақырыпты аяқтаймыз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздар, жауап берем. Аман, есен болыңыздар.